Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы санның пайызын және пайызы бойынша санды табу. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты берілген санның пайызын табуды үйрену. Ойланып көрейік, пайыз дегеніміз не? Өте дұрыс. Пайыз санның өлшеміне қарамастан, қарапайым адам үшін, сандар мен амалдар орындау үшін қажет ыңғайлы салыстырмалы өлшем. Бұл өз кезегінде кез келген санды келтіруге болатын масштаб. 1% 1/100 бөлік. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Кім шапшаң екенін анықтап көрейік. Ол үшін берілген пайызды жай бөлшек немесе ондық бөлшек түрінде өрнектейік. Ол үшін не істейміз? Қалай ойлайсыздар? 3% жай бөлшекпен немесе ондық бөлшекпен жазайық. Әрине дұрыс. Пайызды жай бөлшек немесе ондық бөлшек түрінде жазу үшін біздер берілген пайызды 100-ге бөлеміз. 100-ден 3-ке тең немесе 0,3-ден 3-ке тең. 50%. 2-ден 1-ге тең немесе 0,15-ке тең. 35,15%. 100-ден 35,15 немесе 0,1355-ке тең. Санды пайыз түрінде өрнектеу керек. 0,187 неше пайызға тең? Ол үшін не істейміз? Өте дұрыс. 100%-ға көбейтеміз. Ендеше 0,187 87%-ға тең екен. 1,145. Өте дұрыс. 145-ке тең. 4/1. Әрине 25%-ға тең. Жарайсыздар, оқушылар. Мына мысалға назар аударайық. Тұздалған қиярдың 8% тұз. 30 килограмм тұздалған қиярда қанша тұз бар? Бұл мысалды орындау үшін берілген санның пайызын табудың анықтамасын білуіміз керек. Ендеше анықтамаға назар аударайық. Пайызды жай бөлшекпен немесе ондық бөлшекпен өрнектеу керек. Берілген санды осы бөлшекке көбейту керек. Әріптермен жазсақ, Б тең болады А көбейтілген 100-ден П. Мұндағы А берілген 100%-ға сәйкес сан, П пайыздар, Б берілген санның пайызға сәйкес мәні немесе ізделінді сан. Мысалымызға қайта оралайық. Тұздалған қиярдың 8% тұз. 30 килограмм тұздалған қиярда қанша тұз бар? 30 килограмм барлық қиярдың 100%. Ендеше 8%-ді жай бөлшекпен немесе ондық бөлшекпен жазамыз. 100-ден 8 немесе 0,1/8. 30-ға көбейтсек 2,4-ке тең екен. 30 килограмм тұздалған қиярда 2,4 килограмм тұз бар. Келесі мысалға назар аударайық. 140-дың 23% табыңыз. Ол үшін дескрипторға назар аударамыз. Алдымен 23%-ді ондық бөлшек түрінде өрнектедік. 0,1/23. Одан соң 140-ді 0,1/23-ке көбейтеміз. 32,12-ке тең. Ендеше жауабы 140-дың 23%-ы 32,12-ке тең. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Сүтті өңдеу кезінде 5% ірімшік алынды. 200 килограмм сүттен қанша ірімшік алуға болады? Қалай ойлайсыздар? Тапсырманы орындап болсақ, бірге тексерейік. 5%-ді жай бөлшекке немесе ондық бөлшекке айналдырамыз. 5% 20-дан 1-ге тең немесе 0,1/5-ке тең.
200-ге көбейтсек, 10 килограммға тең екен. 200 килограмм сүттен 10 килограмм ірімшік алуға болады. Жарайсыздар. Келесі тапсырмаға назар аударайық. 8-дің 1%-ын, 50%-ын, 75%-ын, 20%-ын табыңыз. Тапсырманы орындау барысында дескрипторға назар аударамыз. Ендеше бірге тексерейік. 8-дің 1%-ы 0,8-ге тең, 50%-ы 4-ге тең, 75%-ы 6-ға тең, 20%-ы әрине 1,6-ға тең екен. 400-дің 1%-ын, 50%-ын, 75%-ын, 20%-ын табыңыз. Орындап болсақ, бірге тексерейік. 400-дің 1%-ы 4-ке тең, 50%-ы 200-ге тең, 75%-ы 300-ге тең, 20%-ы 80-ге тең екен. Жарайсыздар оқушылар. Келесі тапсырмаға назар аударайық. А деңгейіндегі тапсырманы орындап көрейік. 45 килограмм бидайдың 20%-ы неге тең? Орындап болсақ, бірге тексерейік. 45 килограмм бидайдың 20%-ын табу үшін 20%-ды ондық бөлшекке айналдырамыз. 0,2-ге тең. 45-ке көбейтсек, 9 килограммға тең екен. Жарайсыздар. Келесі Б деңгейіндегі тапсырмаға назар аударайық. Тік төртбұрыштың ені 6 сантиметр. Ұзындығы одан 75%-ға ұзын. Тік төртбұрыштың ауданын табыңыз. Орындап болсақ, бірге тексерейік. Алдымен берілген пайызды жай бөлшекке айналдырамыз. 75% 4-тен 3-ке тең. 6-ға көбейтсек 4,5-ке тең. Ұзындығы енінен 75%-ға ұзын болғандықтан 6-ны 4,5-ке қосамыз 10,5-ке тең. Ендеше ауданын табу үшін ұзындығы мен енін көбейтеміз. 63 сантиметр квадратқа тең. Жарайсыздар оқушылар. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Банкке 7% өсіммен 4 миллион 800 мың теңге салынды. Банкке салынған ақша 2 жылдан соң неше теңге болды? Орындап болсақ, бірге тексерейік. Алдымен берілген пайызды жай бөлшекке айналдырамыз. 100-ден 7-ге тең. 4 миллион 800 мыңға көбейтсек, 336 мыңға тең екен. 336 мыңды 2-ге көбейтсек, 672 мыңға тең. 672 мыңды 4 миллион 800 мыңға көбейтсек, 5 миллион 472 мыңға тең екен. Жарайсыздар. Деңгейлік тапсырманы орындап болсақ, келесі тапсырмаға көшейік. Бүгінгі сабақтан алған білімімізді бекіту үшін мынадай тест тапсырмасын орындайық. 78-дің 75%-ын табыңыз. Қай жауап нұсқасына сәйкес келеді? Әрине дұрыс. 28,5-ке тең. 8 килограмм алманың 20%-ы нешеге тең?
Өте дұрыс. 1,16 килограмм. 140-тың 25 пайызын ішеге тең. Қай жауап нұсқасына сәйкес келеді? Өте дұрыс. Әрине, 35-ке тең екен. Келесі оқушылар тапсырманы өздіңізден орындауға ұсынамын. Берілген санның пайызын табыңыздар. 30, 57, 125, 200, 250 сандарының 10 пайызын табыңыздар. Тапсырманы орындау барысында дескрипторға назар аударыңыз. Келесі тапсырма. Сыныпта 30 оқушы бар. Математикадан бақылау жұмысын сынып оқушыларының 20 пайызы 5-ке жазды, 50 пайызы 4-ке жазды, сыныптың неше оқушысы 5-пен 4-ке жазды. Бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, менің сабақтағы жетістігім, бүгінгі сабақта өзіңізге не ала алдыңыз? Бүгінгі сабақта нені істей алмадыңыз? Болашақта нені ескеру керек деп ойлайсыз? Ойланып көрейік. Бүгінгі сабағымызды жетілдіру үшін, пысықтау үшін мынадай дерек көздерді ұсынамын. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар!